Хабарымызды жалғастырамыз. Есіл ауданында жер тапшы. Қазіргі таңда 14 000 гектар жер жетіспейді. Бұл туралы бүгін Есіл ауданының әкімі Еркебұлан Баяхметов брифингте мәлімдеді. Сонымен қатар ауданда ауыз су мәселесі де өте өзекті. Шалғай ауылдардағы да су құбырлары ескерген. Ауыл шаруашылығы саласы ауданның негізгі кәсібі. Биыл өңір диқандары 471 мың гектарға дән сіңірмек. Соңғы 2 жылда ауданда мал басының саны біршама азайған. Бұл бруцеллез ауруына өшуіне байланысты. Сонымен қатар елді мекен тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамту мәселесі де шешімін күтіп тұрған сұрақтардың қатарында. Вопрос водообеспечения очень актуальный для нашего региона. Өңірдегі әр тұрғынды осы мәселе толғандырады. Ақсай ауылындағы сумен жабдықтау жүйесін қайта жаңарту жұмысы жалғасуда. Оның жыл соңына дейін аяқталуы жоспарлап отырмыз. Осы істі жүзеге асырсақ, 1000-ға тарта ауыл тұрғынын орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Заречное елді мекеніндегі су құбыры желілерін қайта жаңғыртуға 416. Игілік ауылының сумен жабдықтау жүйесін қайта жаңарту үшін 148,9 миллион теңге бағытталып отыр. Ауданның негізгі капиталына салынған инвестиция көлемі 1 миллиард 150 миллион теңгеге жуықтаған. Ауданда 1400-ге жуық шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі жұмыс істейді. Өндірілген өнеркәсіп өнімінің көлемі 1 миллиард 316 миллион теңгеден асқан. Сондай-ақ Есіл ауданда нұрлы жер бағдарламасы аясында 5 қабатты тұрғын үй салынды. 45 пәтердің кілті көпбалалы және әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға табысталады. Биыл Есіл ауданында 2 миллион 276 мың шаршы метр болатын 45 пәтерлі тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарлануда. Бұл өз кезегінде тұрғын үйді пайдалануға беру көрсеткішінің жалпы жылдық жоспардан 46%-ға орындалуын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ ауданда мамандардың жетіспеушілігі де байқалады. Медицина саласында 20-ға жуық дәрігер жетіспейді. Өңірге дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жас мамандарды жұмысқа тартуға баса назар аударып отыр, дейді өңір басшысы. Салтанат Сәрсенбайқызы, Жүрсін Өмірзақ, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат.